Шығыс Қазақстандағы жас ғалым логопед дефектолог Рауан Байчинов кохлеарлы арлы импланты бар балаларға арналған қазақша әдістеме ойлап тапты. Себебі елімізде есту қабілеті дамымаған балалардың құлағына аппарат қойылғанмен оңалту процесі тек орыс тілінде жүргізіледі. Рауанның басты мақсаты осы олқылықтың орнын толтырып балалардың ана тілінде сөйлеуіне жағдай жасау. Кохлеарлы имплант қарапайым тілмен айтқанда құлаққа қойылатын есту аппараты орыс тілін түсінбейтін балаларға операция жасалған соң оларды оңалту орыс тілінде ғана жүргізіліп жүр. Жас ғалым Рауан Байчиновты күрделі зерттеу жұмысына итермелеген де дәл осы жайт. Қазақ тілінде осы ерекше білім алу қажеттілігі бар балаларға арналған қазақ тіліндегі арнайы әдістемелер, бағдарламалар әлі күнге толыққанды емес. Болған күннің өзінде ол мәселелерді толық шеше алмайды. Кохлеарлы импланты бар балалар көбінесе операциядан кейін оңалтуды орыс тілінде өтуге мәжбүр болады. Себебі қазақ тілінде біріншіден мамандар тапшы болса, екіншіден жаңағы бағдарламалардың өте тапшылығы болып табылады. Рауан интонация құрылымына терең мән береді. Тек содан кейін ғана қысқа сөйлемдер құру кезеңіне ауысады. Өйткені бала естіген дыбыстың не екенін ажырату керек дейді. Өте ұзақ әрі күрделі процесс. Дегенмен тәжірибеден өткен 80 баланың ата-анасы дән риза. 5 жастағы Айша да анасын қуантып жүр. Алма. Айта ғой. Алма. Молодец. Қызын қарату үшін анасы Айшаны талай жерге апарыпты. Ақыры іздеген маманның өз қаласынан табылғанына қуанышты. Қазір енді бізде баламыз жақсы сөйлейді. Уже бізге мектепке дайындық, обычный мектепке дайындық жүріп жатыр. Жалпы кохлеарлы имплант қойылған балаларды былай қойғанда тіл мүкістігі бар бүлдіршіндер саны күрт артып кеткен. Бұған осы бағыттағы балабақшаға түзілген кезектің үзілмеуі айғақ. Мәселен, сөйлеу қабілеті бұзылған балаларға арналған мына мемлекеттік мекемеде 168 бала тәрбиеленіп жатыр. Электронды портал ашылса болды, мұндағы топ лезде толады. Ашылғанда бірден толып кетеді, бізде көп созылмайды. Өйткені жаңа айтқандай кезекте тұрған осы ПМПК заключениесін алған ата-аналар өте көп. Әуелі бір ай емес, екі ай емес, әуелі бір жылда тосады. Ал мамандарға келетін болса, жергілікті салалық университеттің қабырғасында 300 студент дефектолог мамандығы бойынша білім алуда. Рауан Байчинов ұсынған ғылыми методика болашақта осындай жастардың біліктілігін тереңдетуге түрткі болуы мүмкін. Қазірдің өзінде жас ғалымның жобасына бірнеше қоғамдық ұйымдар мен инклюзивті білім беру орталықтары қызығушылық танытып отыр. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24.